дейсіз. Ақш валютасы нығайған соң қаржы және қор нарығында айтарлықтай өзгеріс болды. Мәселен, осы уақытқа дейін рекордтық көрсеткішке жеткен биткоин 15%-ға дейін арзандады. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Доллар индексі 1%-ға өсім көрсетті. Оған Байденнің экономиканы ынталандыру туралы шешімдері оң әсер етті. Демократ уәде еткен көмек қалай беріледі деген мәселе бейсенбі күні талқыланады. Ол әр америкалыққа 2000 доллардан үлестірілуі керек деген еді. Бұл ұсынысты сенат бірден қабылдай қояды деу қиын, себебі ондағы республикалықтар мен демократтардың саны бірдей. Алайда тауар нарығындағы жағдай жағымсыз. Мұнай 0.5%-ға арзандады. Алтынның да бағасы түсіп кетті. АқШ қор индекстерінде өсім бар. Назда 1%-ға дейін көтерілді. Осы өзгерістер рекордтық көрсеткішке дейін жеткен биткоин бағамына жағымсыз әсер етті. Қазір криптовалюта 34 754 долларға саудаланып жатыр. Цифрлық ақшаға деген сұраныс жоғары болған уақытта сала сарапшылары ол кемі 50 000 долларға дейін көтеріледі деген еді.